Ақтөбеде тірек қимыл аппараты және сал ауруына шалдыққан адамдарды атқа мінгізіп емдеу ісі қарқын ала түсті. Қаладағы жалғыз спорт клубына келушілердің қатары 200-ге таяп қалған. Мамандардың есебінше тек 1000-нан астам бала ипотерапия курсынан өтуі қажет. Ал жылқының арқасында дертінен айыққан бірнеше жан енді ат спортынан жарысқа дайындалуда. Тилепберген Бөрекешев 15 жасар немересіне ипотерапия курсына келіп жүрген ақтөбеліктердің бірі. Оның денсаулығын түзету үшін аптасына 2 мәрте 40 шақырым жер жүріп, өздері тұратын Шамшы ауылынан қалаға жетеді. Кішкентайынан қолдарына алған Алияға 3 жасында аутизм диагнозы қойылған. Содан бері еміздеп бармаған жері қалмапты. Бірақ бүгінде оң өзгерістің байқалатынын айтады. Осында келгелі баламыз қайтыр жақсы көмек көрсететін шығар деп отырмыз. Жаңағы бала дұрысталып кетсе, содан басқа біз кештеме керек біз. Жағдай аздап жақсы болады. Қуанып айтыр кіргеннен кейін уже аздап білет атқа мінетінді. Жаман болып атқан жоқ. Соны үміттенеміз. Иә, жақсы болады деп. Ал атқа мінудің арқасында Илья Рябиков бала күнінен жармасқан ауыр дерттен айығып келеді. Бірінші топ мүгедегі қатарына жатқызылған ол қазір жастайынан таңылған арбасын тастап аяғына тұрған. Бұл 2 жыл ішінде қол жеткізген зор жетістігі. Өмірге құлшын сатқан жігіт бүгінде жаттығуды жиілеткен. Алдағы айлардың бірінде ат спорты бойынша өтетін жарысқа қатыспақ. Это вообще шикарная вещь. Өз аяғыммен жүре бастағанда қатты қуандым, нағыз бақытты сезіндім. Өйткені мен бұрын ешқашан тұрмай, дәрішіп, ем қабылдай берем деп ойлаған едім. Қазір бас ауруы да тыйылып, жайым жақсара түсті. Енді алдағы уақытта осында жаттығатын 3 адаммен бірге жарысқа барам. İpoterapiya kursuna bugün de 185 mügedek jan kelip jür. Arasında sal ауруына шалдыққан, тірек қимыл жүйесі бұзылған кішкентай балалар да бар. Шектеу шараларынан кейін келушілердің қатары артқан соң, мамандардың кейбірі демалыс күндері де жұмыс істеуді қолға алған. Ал үйретілген жылқыларды ат спорты бойынша балалар мен жасөспірімдер спорт мектебі бөліп отыр. Диагнозына байланысты жаттығу өткіземіз. Баланың денсаулығына жақсы өз көзіммен көріп жүрмін. Бізде даже жүре алмай келген балдардың өзі жаттығу жасайды, үйренеді, сөйлейді. И бойындағы қорқыныштың бәрі кетеді. Өмірге деген құлшынысын оятады, қорқынышын алады, жақсы шынықтырады. Осындай бір нәтижені көргенде өзімізге қуаныш болады. Мемлекеттік қолдаудың арқасында мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған бұл спорт клубы 300 адамға дейін тегін қызмет көрсете алады. Бұдан өзге қалада сал ауруына шалдыққан балалармен жұмыс істейтін бірнеше қоғамдық бірлестік тіркелген. Ал мұндағы ендігі мәселе білікті мамандардың қатарын толықтыру болып тұр. Это новое движение, новая реабилитационная программа. Бұл жұмыс оңалтуға арналған бағдарлама болғандықтан білікті мамандарды қажет етеді. Бізге қазір психолог пен бір дәрігер жетіспей тұр. Әрине, хабарлама берілген соң түйіндемелер көптеп түсуде. Дегенмен комиссияның қарауынан кейін әзірге іріктелген ешкім жоқ. Себебі бұл салаға арнайы білімі бар, тәжірибесі мол маман керек. Бүгінде облыс бойынша 3600-ден астам бала медициналық оңалтуға мұқтаж. Мамандардың айтуынша, олардың жартысына жуығы ипотерапия курсынан өтуі тиіс. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айбек Даутов, Ақтөбе, Хабар 24.